Каспии еще зима. Но рыбаки форта Шевченко знают, скоро наступит страдная пора, путина. Каждое судно будет приносить улов. И все сейнеры уже сейчас должны быть в боевой готовности. Түпқараған ауданында тұратын жергілікті халықтың өмірі мен тұрмысы балық аулаумен тығыз байланысты. Аудан тұрғындары арасында ау құрып, қармақ салуды білмейтіндер жоқтың қасы. Киелі төбекте сонау қиын қыстау заманда балықтың арқасында ашаршылықты айналып өткен жалғыз аудан Ақкетік саналады. Жалпы балық аулай білу үлкен өнер, екінің бірінің қолына келе бермейтін кәсіп. Жергілікті тұрғындар бұл қабілет қанымызда бар, атадан балаға дарып келе жатыр дейді. Елу жыл ғұмырын балық аулау ісіне арнаған Мир Жолдыбаев 1957 жылы ақпан айында Форт Шевченко қаласында дүниеге келген. 1974 жылы 10 сыныпты бітірген оқушы матрос болып жұмысқа тұрған. Алғаш рет балыққа барған кезде 11 жаста болатын. Әлі күнге дейін сүйікті ісін тастамай келеді. Мен енді өз қарабасым теңізсіз өмір сүре алмаймын. Және осы араның ауасына үйренген басқа жақтарда мысалы Астана, Алматыларға барып жүрміз, маған ауасы жақпайды, ұйықтай алмаймын. Сондықтан мен осы арада теңізде өмір сүріп, осы арада теңізде жұмыс жасап үйренген адаммын. Ысылған адаммын соған. Қазіргі уақытқа дейін жұмыс жасаймын, балық аулаймын. Өмірім осы балықпен байланысты өтіп келе жатыр. Енді оған мен қуанамын. Мақтанышпен айтамын. Осы күнге дейін деніміз сау, сол теңізде таза тамақ жеп, таза балық жеп өскеннен кейін ба деніміз сау, жақсы, әлі күнге дейін жұмыс жасап келе жатырмыз. Қойлығұл Атшыбаев 1940 жылы туған, 1970 жылы Астрахань техникалық институтын балық шаруашылығы өнімдері мамандығы бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын балық комбинатында көлік жүргізушісі болып бастап, кемелерді жөндеумен айналысқан. Ұзақ жылдар механик мекеме басшысы болды. Адал еңбегімен, байсалды мінезімен, сабырлы да салиқалы сөзімен танылған азамат. Оның әртүрлі жүйесі ол. Ол маңғықса қарап қолтылықта, мысалы, жағада теңізімен қоса септігінде 2000 адам жұмыс істеді. Өсерден негізі өсерде жаңғыз государственный мекеме болды. Бізде 63 кеме болды, ірілі уақыты. Соның ішінде 10-ы үлкен кемелер. 200 тоннадан 600 тоннаға дейін мороженое балық келетін теңізде. 3 жұмысы болды. Олар жаңа ұндайындай, плавающий жермушной завод. Олар аулаған жаңа сразу ішінен балықтың ұнын шығарады солай. Біздің жаңағы мороженое келкі ұн бүкіл Союзге жіберіліп тұр. Сол тіпті Әзербайжан, Дагестан емес, ол бүкіл жаңағы Балтық жағалауынан бастап, Ленинград, қай жерде ірі комбинат бар, соның барлығына осы Союз бойынша соған кетеді. Балық аулауда бала кезінен білетін Тәуірхан Қанжановтың да өмірі теңізбен тікелей байланысты. 14 жасында әкесі өмірден озған, соңынан ерген 3 інісі мен қарындасына бас көз болуға мәжбүр болады. Күнкөрістің қамы үшін еңбекке ерте араласуына тура келеді. Әкесінің достары бала Тәуірханды қастарына ертіп, теңізден балық аулауға үйреткен. 14 жасынан 70 жасқа толғанша 56 жыл өмірін балық аулауға арнаған. Бүгінде 80-нің сеңгірігіне шыққан қария басын талай мәрте қауіп қатерге тіккенін де жасырмады. Теңізде жүргесін әрине үрей болады. Ол теңіз ойыншық емес, балық таситын жаңағы үлкен 100 тонндық бір Ақматайский дейтін кемеде механик болдым. Содан 100 тонн ұн түйіп шықтық. Шыққаннан кейін жарты жолда радисті дейәкіл, паровозтағы дәкіл, усиление ветрі 28 метр секунд деп. Орта жолға келдік. Енді қайтеміз, кейін кетейік десек, тағы болмайды. Ілгері қарай жүрейік десек, жел тап маңдайдан. Сосын капитан бір орыс жігіт еді, солай не істейміз сәке, мәшін шыдай ма деп сөйдеді. Енді елекер шыдайтын шығар, Құдай сақтасын, бұның істегі болған жоқ мәшін ғой. Еді болса ілгері қарса талпынайық деді. Сол жаңағы сүңгіген үлкен 6-7 метрлей толқын келеді. Өзі 100 тоннадан атқанда 100 тонн жүкпенен кіріп кеткенде судың астына апылмай осы кетеді-ау, осы кетеді-ау, кеттік-ау.
Кеттік-ау деп тұрасың, бір уақытта Қопыровскінің астына шығып жатыр. Баутин ауылының тұрғыны 82 жастағы Валентина Расщепкина Маңғыстау рыбфлот мекемесінде 12 жыл кадр жөніндегі инспектор болған. Бір кездері Маңғыстау түбегіндегі балық шаруашылығының дамуы республика бойынша алдыңғы қатарда болып, тұтастай кеңес дәуірін балық және балық өнімдерімен қамтып отырғаны Валентина Максимовнаның әлі есінде. У нас выпускали пресервы, вот такой вот на развес, потом в баночках выпускали, потом коптили копченую рыбу, такую чистяковую, конечно, лещи. С моря привозили кильку, делали кормовую муку, тоже отправляли вот в разные города. Всегда часто вспоминаем, были субботники, и сами все белили и убирали, все делали. Конечно, скучаем. А после, конечно, уже как все наработаемся, Дастархан всегда у нас. Дедушка и папа тоже были рыбаки. У нас семья, можно сказать, ну, как сказать, рыбацкая или морская. Вот. Муж у меня был капитаном, тоже работал в Марахафе. Сын, один средний сын, он работал тоже, он и сейчас только уже не в Марахафе, механиком работал на судах. 75 жастағы Түпқараған ауданы Форт-Шевченко қаласының байырғы тұрғыны, кәсіби балықшы, балық шаруашылығы саласында еңбек сіңірген қызметкер, төс белгісінің иегері Аманғали Күзембаев саналы ғұмырын балық шаруашылығы саласы ісіне арнағандардың бірі. Каспий теңізінің әлеуетін тиімді пайдалану үшін балық азығын өндіруде жаңа әдістерді қолдану қажет екендігін айтады. Адам еңбек жасаса, кішкене талпынса болады ол бәрі де. Сондықтан ол теңіздің байлығын игеруіміз керек. Ғылымы еңбек керек. Ол ғылым болмаған жерде бізде ғылым жоқ. Кімге операция етесің? Қалай аулау керек? Қандай аумен аулау керек? Қандай способпен аулау керек? Насос па, жоқ әлде травма, қайсық экологияға зиян тимейді. Соның бәрін зерттейтін институт керек қой. Қалай өсіреміз? Өсіру керек балықты қазір. Қазір товарное производство, мына кім жақсы біледі. Бізде су көп қой. Жағадан да өсіруге болады балықты. Дұрыс тоған жасап кәдімгі. Оған условия жасап, температурный режим, судың режимі, түрлі насостар, передовой технология. Оның бәрін қиындықтарды бәрін жеңеміз. Оның баратын жерлер Астраханнан сұраймыз, займен жасаймыз, договорға отырамыз, ақша төлейсің, ақша бәрін шешеді. Жасауға болады. Оған көзқарас керек дұрыс. Сонда дамимыз. Балықшыларға енді болып атқан мына Түпқарағандық балықшыларға айтатыным, мерекелерің құтты болғай, табысты болың. Кадр мәселесін шешу жолға қойылған Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаевтың хаттамалық тапсырмасына сәйкес Түпқараған гуманитарлық кәсіптік колледжінде балық өндірісі мамандығында лицензия берілді. Биылдан бастап техник-технолог пен теңіз және балық өнімдерін өңдеуші біліктіліктері бойынша 20 талапкердің мамандық алып шығуына мүмкіндік жасалды. Білім ордасы педагогтар материалдық техникалық база оқу құралдарымен қамтамасыз етілген. Әрбір студент ай сайын 32 мың теңге көлемінде шәкіртақы алады. Аз қамтылған отбасылар болса, тегін ыстық тамақ беріліп, жатақханамен қамтылады. Қазір колледжде 263 студент білім алады. Мемлекеттік тапсырыс бойынша осы жылға 20 талапкер қабылдауға дайын. Аудан халқын жұмыспен қамту мақсатында осы мамандықты біздер ашып жатыр. Негізгі мақсат жұмыспен қамту. Себебі біздің Түпқараған ауданында балықпен айналысатын мекеме көп. Біздің қазір колледжде деген 8 мамандық бойынша болса, балық өндірісі мамандығы 9-шы мамандық болып қосылып жатыр. Және біздің колледжде келісім-шарт бар. Аташпешпром мекемесімен келісім-шарт жасақталды. Осы келісім-шарт нәтижесінде 2023-2024 оқу жылына 4 мақсатты тапсырыс бар, мемлекеттік тапсырыс. Яғни ол дегеніміз бітірген студенттер оқу жылын бітіргеннен кейін сол мекемеге жұмысқа орналасады деген сөз. Түпқараған гуманитарлық техникалық колледж балық өндірісін ашатын болғандықтан біздің колледждің атауы Түпқараған гуманитарлық кәсіптік колледж болып өзгерді. Өзім енді осы Түпқараған ауданы Аташ елді мекенінің тумасымын. Кішкентай кезімнен балықты өсіп, балықты көріп, балықты жеп өсіп келе жатырған ауыл тұрғынымын. Ауыл тұрғынының ішінде міне балық өндірісі, балық шаруашылығы дами берсін, және біздің халыққа жұмыс көбейсін, кәсіпорындар мол ашылсын балық шаруашылығына қатысты. Түпқараған ауданы ауыл тұрғындарын бүгінгі балық шаруашылығы мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Балық шаруашылығына толағай табыстар тілеймін.
Айта кету керек, Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаевтың тапсырмасына сәйкес 2022 жылдың 27 қаңтарында Маңғыстау облысының балық шаруашылығы басқармасы мемлекеттік мекемесі құрылды. Бұл өңірде балық шаруашылығы саласының дамуына серпін берді. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы үкіметінің балық шаруашылығын дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған бағдарламасы бекітіліп, балық өсіру шаруашылығын субсидиялаудың бірнеше түрі бойынша мемлекеттік қолдау шаралары да қарастырылған. Бағдарлама шеңберінде 2030 жылға қарай жұмыс істеп тұрған балық өсіру шаруашылығын кеңейтіп, өсірген балықтың көлемін 100 мың тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Жалпы алғанда Маңғыстауда 2030 жылға дейін балық өсіру көлемін ұлғайту үшін 218 миллиард теңгенің 8 жобасын жүзеге асыру жоспарланған.